Ақшта Соня Томас есімді келіншек тауықтың қорылған қанатын жеуден ұлттық рекорд орнатты. Буффало қаласында өткен сайыста ол 12 минуттың ішінде 181 тауық қанатын жеп қойды. Соня Томас тамақты тез жеуден өтетін жарыстарда осы күнге дейін алдына жан салмай келеді. Тіпті ең қомағай деген ер адамдардың өзіне де сес бермейтін көрінеді. Сондықтан оған қара жесір деген лақап ат қойылыпты. Бұл жолғы жарыста Соня Томас бір дегенде 2 келі 200 грамм тауықтың етін жеп қойған. Ашқарақ Соня оны да аздық етіп, сайыс біткен соң тағы 20 тауықтың ғанатын мұжып тастапты. Ол тіпті тамақты шапшаң жеудің Халықаралық Федерациясының құрметті мүшесі. Мұның бәрін ескере келе, сол келіншектің салмағы небәрі 45 келі дегенге сену қиын.